18 миллион тенге. Алматыда мыңнан аса мемлекеттік қызметкер салық төлеуден жалтарып жүр. Борышкерлерге қандай жаза қолданылмақ? Сәлден соң білесіздер. Ассаламу алейкум. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Жұмагүл Жолдаспаева. Алда көретіндеріміз. Алматыда тұрғындар 2 жылдан бері толар сақтан су кешіп жүр. Оған не себеп? Жергілікті әкімдік қандай әрекет етті? Жадырау Маржанның бейнематериалында. Келер жылдан бастап елімізде электроэнергиясы мен газ, жылу, су тарифтері төмендеп, қатты отын, көмір арзандайтын болады. Мобильді байланыс пен интернет тарифтері де төмендетілмек. Үкіметтің селекторлық режиміндегі отырысында айтылған бұл өзгерістер жайлы сәлден соң мен Салтанат Зандек тарқатып айтамын. Астанада 14 жастағы қыз бала кәрі желісіне құлап қайтыс болды. Осындай қақпақ жауылмаған құтықтар Астанада қаншама, және бұл оқиғаға кім кінәлі? Бұл туралы Нұржан Садырбай толығырақ айтады. Енді толығырақ. Келер жылдан бастап қазақстандықтар электр құнын 25%-ға төмендетілген тарифпен төлейтін болады. Энергетика министрлігі электр жабдықтау тарифтерін төмендету бағытында атқарылған істер легімен таныстырды. Бұдан бөлек жылу, су, кәріз, мобильдік байланыс пен интернет тарифтері де арзандамақ. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев облыс әкімдеріне коммуналдық қызметтер тарифтерінің өсуіне жол бермеуді қатаң тапсырды. Дәл қазір студиямен тікелей байланысқа әріптесім Салтанат Нысанбек қосылды. Салтанат, кеш жарық. Үкімет отырысында айтылған әңгімені өзің толығырақ тарқатып берсең. Кешарық өмір, премьер-министр бүгін бірғатар тапсырма жүктеді. Соның бірі азық түлік бағасына байланысты. Анықталғандай жылдың басынан бері қант, қырқабат, күріш пен тауық етінің құны қымбаттаған. Осы ретте үкімет башысы әкімдерге нарықта азық түлік өнімдермен молайту, сауда инфрақұрылымын дамыту және делдалдарды жою бағытындағы жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Әсіресе жаңа 90-дағы мереке күндері мен жаңа жылдың алдындағы кезеңде ерекше бақылауға алуды тапсырды. Жиналған өнімен екінші деңгейдегі банктер депозиттеріндегі қаржыға қарамастан тұрақтандыру қорларының тезінше толықтырылмай жатқанын атап өтім келеді. Бағалар өсіп жатыр дегенменде мына таблицадан көріп отырғанымыздай кейбір өңірлерде сол сентябрь айындағы депозиттерінің ешқандай өзгеріссіз жатқанын көріп отырмыз. Яғни тұрақтандыру қорлары жұмысын толыққанды атқармай жатыр. Сол себептен ұлттық экономика және ауыл шаруашылығы министрліктеріне баға серпінін және тұрақтандыру қорларын қалыптастыруды мониторингтеп отыруды тапсырамын. Салтанат, электр энергиясының тарифтері төмендейтіні рас па? Энергетика министрі қандай жаңалық айтты? Жарық үшін қазақстандықтар 25%-ға төмендетілген жаңа тариф бойынша төлейтін болады. Бұдан бөлек Қанат Бозымбаев келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап тауарлық газдың көтерме бағасы да арзандайтынын мәлімдеді. Энергия өндірушілердің тарифтерінің төмендету мақсатында ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп тауарлық газдың шекті көтерме бағасын төмендету бойынша бұйрық жобасы әзірленді. Біздің есебімізше көтерме баға төмендесе 2019 жылдың қаңтарынан бастап өңірге байланысты 12%-дан 22%-ға газ пайдаланатын электр станциялары үшін тауарлық газдың түпкілікті бағасы арзандайтын болады. Ұлттық экономика министрі тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласындағы жылумен, су және электр энергиясымен жабдықтау тарифтерін төмендету бағытындағы атқарылған жұмыстар ретімен де таныстырды. Белгілі болғаны, бүгінде 32 монополист пен тарифтерді 20 миллиард теңге сомасына төмендету туралы шешім қабылданған. Ал бағаны негізсіз шарықтатқан монополистердің заңсыз кірістерін анықтап тұтынушыларға қайтару мақсатында 33 жоспардан тыс тексеріс басталыпты. Ал бағаларды төмендету бойынша Жамбыл облысының әкімдігінен ұсыныс түсіпті. Әкімдіктің ақпаратына сай, осы жылдың 1 желтоқсанына дейін мына бағаларды төмендету жоспарланып отыр. Пәтер иелерінің кооперативі қызметтеріне 6-7%-ке, қоқыс шығару қызметтеріне 5%-ке, лифт қызметтеріне 7%-ке. Ал инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек көмір құнын арзандатудың амалдарын көрсетті. Ол бұқараны қара отынмен қамту деңгейі бүгінде 85%-ды құрап отыр деді.
көмір разрездегі баға, ол Шубаркөлдің бағасы 5,5 мың теңге. Екіншісі, трейдер бағаны 60-70 пайызға төмендетеді. Үстеме 2985 теңгеден 885 теңгеге дейін төмендейді деп жоспарлап отырмыз. Яғни орташа алғанда 2100 теңгеге дейін айырмашылығы болады. Келесі ол Шубаркөл разрезінен Астанаға дейін темір жолмен тасымалдау шығыны 1715 теңгені құрайды. Станциялардың арасындағы қашықтығы бүгін 616 шақырым. Бақытжан Сағынтаев үкімет пен министрлік бүгінде негізгі көмір өндірушілермен келісім шарттар жасасқанын айтты. Енді жергілікті билік негізгі тұтынушыға жеткенге дейінгі отын бағасын бақылауға алуларын тапсырды. Өмір, мендегі осы. Түсінді ақпарыңа рахмет. Еске салайын, Астанадан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Салтанат Нысанбек болатын. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Еліміздің бұрынғы энергетика вице-министрі Анатолий Шкарупамен бірге тағы екі адам сот шешімімен тұтқындалды. Бұл бұрын тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту қоры басқармасының төрағасы міндетін атқарушы болған Қайсар Байдалы мен энерго компаниясының директоры Ерлан Набиев. Астана қаласы мамандандырылған ауданаралық тергеу соты күдікті Ерлан Набиев және Қайсар Байдалыға қатысты алдын ала тергеп тексеру органдарының өтінішін қанағаттандырып, оларға қатысты екі ай мерзімге, яғни 2019 жылдың 21 қаңтарына дейін қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады. Ерлан Набиев және Қайсар Байдалы Қарағанды облысы Сарян қаласында жылуды есептеуге арналған аспаптарды сатып алу және орнатуға бөлінген бюджет қаржысын жымқырған деген күдікке ілігіп отыр. Бас прокуратураның хабарлауынша, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту қоры Сарян қаласында жылу желісі мен орталық қазандық жоқ болса да 215 миллион теңгеден астам ақшаны энерго компаниясына заңсыз аударыпты. Олар қаржыны жалған кәсіпорындар арқылы қолма-қол ақшаға айналдырған. Қазақстанда орташа есеппен 100 үйдің 13-і жинақтау жүйесі арқылы сатып алынып жатыр. Қыркүйек айында жылжымайтын мүлік саудасы қызған. Күздің алғашқы 30 күнінде 25 мың келісім шарт жасалыпты. Бұл өткен жылғы осы аймен салыстырғанда 0,5%-ға артық. Тұрғындар көбіне баспанаға біраз жыл қаржы жинау жүйесі арқылы қол жеткізеді екен. Мәселен, биыл 430 мыңнан аса қазақстандық арнайы бағдарлама арқылы пәтер алса, оның 13%-а ипотека түрінде рәсімделген. Ал сатып алып жатқан әр 5-ші үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша тұрғызылған екен. Ақпараттар ranking.kz порталынан алынды. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Алматылық полицейлер салықтан жалтарудан алдына жан салмайды. Олардың қазынаға 9 миллион теңгеге жуық қарызы бар. Бұл туралы бүгін Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өкілдері мәлімдеді. Тәртіп сақшыларын қосқанда қазір қалада 1300-ден астам мемлекеттік қызметкер салық төлеуден қашып жүр екен. Қара тізімде әскерилер, жергілікті атқарушы органдар мен ұлттық банк қызметкерлері бар. Енді салықшылар олардың берешегін өндіріп алу үшін жұмыс орындарына хабарлама жіберіп, қарызын өтеуге қосымша уақыт береді. Егер оған көнбесе, борышкерлердің аты жөнін жариялап, соңдарынан сот орындаушыларын жібермек. Өйткені мемлекеттік қызметкерлердің салыққа қарызы 18 миллион теңгеге жуықтап үлгеріпті. Және бұл тек бір жылдың қарыз емес көрінеді. Біріншілердің қатарында полиция департаментінің қызметкерлері 418 қызметкерде 8,6 миллионға жуық қарыз берешегі бар. Және де әскери бөлімшелердің қызметкерлерінде 346 қызметкердің 5,1 миллионға жуық қарыз берешегі бар. Ұлттық банкінің қызметкерлерінің миллионға жуық қарызы бар екенін анықталды. Мүлік, жер және көлік салықтары. Жұмыстарына төлеу туралы хат жолданды, хабарламадан кейін салықтық бұйрық негізінде іс-шаралар атқарылады. Айта кетсек, жеке тұлғалар мүлік салығын 30-шы қыркүйекке дейін төлеуі тиіс, ал көлік салығын 31-ші желтоқсаннан қалдырмай өтеуі қажет. Дегенмен мұндай ескертпелерге қарамастан алматылықтардың салыққа жалпы берешегі бүгінде 4 миллиард теңгеден асып кеткен. Хабарымыз жалғастырамыз. Астанада аузы ашық қалған құдық 14 жастағы мектеп оқушысының өліміне себепші болды. Боранды күні үйінен шығып хабарсыз кеткен Аружан Маратованы қала болып іздегенмен тек тәулік өткеннен кейін мүрдесі кәріз құдығынан табылған.
Бұл оқиғаның сорақысы сол, аружан түскен құдыққа тағы бір бала құлап, оны аман-есен алып шыққанда арам судың ішінде жатқан қаршадай қызды іздестірушілер байқамай қалған. Нұржан Сәдірбай айтып берсін. 24-ші қараша күні соққан ақ түтек боранда Аружан Маратова театрдан қойылым көруге кеткен. Мәдени шарадан кейін сыныптастармен бірге тамақтанып, әркім өз үйіне қайтқанда қаршадай қыз үйіне оралмапты. Ол қала ішіндегі қақпағы жалмаған кәріз құдығына құлап кеткен. Ал құзырлы органдар арқылы дереу іздеу салған туыстары оны таба алмаған. Алайда Аружан құлаған құдыққа тағы бір жеткенше түсіп кеткен. Оны аман-есен алып шыққан құтқарушылар арам судың ішінде жатқан қызды байқамаған. Я таңертең бір бала құлап, сол бала құлады, анау астында мен сіңілім жатыр, оны көрген жоқ. Сол жер жауға келген кезінде курткасы уже су толып, адам өлгеннен бетіне шығады, сол кезде бірақ табылды. Оның сол күні таңда бала құлап қалды. Көрмей қалған оны. Оның денесі жоғарға ғана баланы куртка болғаннан кейін ауа толып шыққан ғой өзі. Қайғылы оқиға орын алатын күні 14 жастағы Аружан осы жолмен келе жатқан және де ол кезде қақпағы жоқ осы кәріз желісіне келіп түскен. Былай қарасам, тереңдігі 4-5 метр болатын құдыққа бала түгілі ересек түссе де, яғни құласа аман қалуы екі талай. Аружанның жақындары өз жұмысына салғырттық танытқандарды қатаң жазалауын сұрайды. Ал адам ажалына айналған мұндай құдықтардың бетін тиісті органдар қадағалауға алса дейді. Бұл іс бойынша полиция департаменті тергеуде бастап кеткен. Айыпты анықталса, 4 жылдан артық түрмеге қамалуы мүмкін. Осы дерек бойынша қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 306 бабының 3-ші тармағымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Яғни бұл қауіпсіз талаптарына сай келмейтін қызмет көрсету немесе жұмыстарды атқару бойынша. Қазіргі таңда осы қылмыстық істі тергеу барысында тиісті сараптамалар тағайындалды. Астанада кәріз желісі жүйесіндегі осындай 65 мың құдық бар. Оның біразы әкімдік құзырында болса, қалғандарына жеке тұлғалар мен компаниялар жауапты. Алайда қақпақ ұрлайтындарға ешкім тұсау сала алмай отыр. Коммуналдық қызметтері тағы мыңдаған ашық құдықтарды тауып жау жатты. Барлық ашық құдықтар жедел жабылып, 3 сағат көлемінде, кемінде 3 сағат көлемінде жабылып, орындалып жатты. Соңғы аптада 109 қызметіне 214 өтініш түскенін атап өткізіміз келеді. Қала әкімі құдық қақпақтарының ұрлығына қарсы жүйелі шаралар қабылдауды қатаң тапсырып отыр. Оның ішінде ұрлыққа қарсы шешілмейтін арнайы құлыптар орнатылған арнайы қақпақтарды орнатуды тапсырып отыр. Астана қаласының әкімі Бақыт Сұлтанов болған жағдайды жеке бақылауына алған. Шенділер ауыз ашық құдықты көргендер 109 қызметіне хабарласуын өтінеді. Ал Аружан Маратованы туыстары ертең жерлейді. Нұржан Садырбай, Рамазан Бәкенов, Алматы арнасы, Астанадан. Алматыда Медеу ауданының тұрғындары толарсақтан су кешіп жүр. Дүйім жұрт жауын және қар жауса болды. Әбігерге түсеміз деп арнамыздың WhatsApp нөміріне хабарласты. Халық орталық саябаққа көрші орналасқан көшеде арық жоқ дейді. Сондықтан су соратын жүйе орнатуды сұрайды. Ал жергілікті әкімдік туындаған мәселеге қандай шешім айтты? Толығырақ тілшіміз Жадыра Омаржан жалғастырады. Бұл Медеу ауданына қарасты Средняя көшесінің тұрғындары. Олар жылдың 4 мезгілінде де балақтан балшық су кешуге мәжбүр. Өйткені көше сайда орналасқандықтан жауған жауын шашын осында келіп жиналады. Ал 2 жылдан бері жандарына батқан мәселе шешілмей келеді деп шағымданды жұрт. Как дождь идет? Жауын жауған соң көшені бірден су басып қалады. Бұл жолмен балалар мектепке барады. Өзімізде жүреміз. Білмеймін, әкімдік келіп жиі-жиі суды ағызып жібереді. Бірақ одан пайда жоқ. Келесі күні жаңбыр жауса қайтадан жағдай қайталанады. Қыста аяғымыз тайғанап құлап қалуың да мүмкін. Жыл сайын жаңбыр жауса да осы жер толып тұрады. Өте алмаймыз. Мына коляскамен күнделікті коляскамен жүремін. Мына жерден енді масқара енді өту. Мына судың бәрін бір или жаңағы биіктету керек па? Енді бір шешім қабылдау керек, себебі мына жерден қарапайым ада халық өте алмайды. Бәрінің проблемасы осы. Тұрғындардың сөзінше 5 жыл бұрын көршілер жиналып, мәселені өз еріктерімен шешуге бекінген. 10 шақты адамның әрқайсысы 300 доллардан жинап, жауын шашын суына арналған шұңқыр орнаттық деп отыр. Дегенмен бұл да ұзаққа бармапты. Ақыр соңында көршілер сөзге келіспей, оны ешкім тазаламай қойған. Ну им так захотелось.
Бар құдықты Тополев көшесіндегі көршілер жауып тастады. Өйткені үйлерінің алды су болып жатады. Дегенмен жауын шашынан жиналған шалшық ақырындап кететін. Оның барлық ауарайына тікелей байланысты еді. Олар өздеріне ыңғайлы етті де, бірақ біз қиналып жүрміз. Белгілі болғандай, Средняя көшесіне арық жүйесімен су соратын құдық салу техникалық тұрғыдан мүмкін емес екен. Өйткені көшенің бір беті биікте, ал келесі бөлігі сайдың ішінде тұр. Сондықтан су бәрібір сыртқа жайылатын көрінеді. Өз кезегінде жергілікті әкімдік жауын жауған сәтте түнге қарамастан арнайы техника жіберіп тұратындықтарын айтады. Тұрғындардың тарапынан дренаждық жүйесі жасалған, бірақ ол жүйе істен шыққан. Себебі ол сайдың ішінде орналасқандықтан жердің астына су сіңбейді. Средняя көшесінде комиссиялық түрде орынға шығып қарастырдық. Бұл жерде арық салу жүйесі техникалық мүмкін емес. Соған байланысты жауын шашын мезгілі кезінде аталған орында аудан мердігер ұйымдар тарапынан сорғызу жұмыстары уақытылы жүргізіледі. Үйде аудан әкімдігінің мәліметінше алдағы жылы 4 көшеде 4 шақырма арық жүйесі салынады. Ал жалпы 50-ден аса көше су ағар салуды талап етеді екен. Қажетті құжат әзірлеген мамандар оны қалалық әкімдікке жолдапты. Қолдау тапса, бұл мәселе қолға алынады деп сендірді мамандар. Жадырау Маржан, Якунжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы. Алматы арнасы жаңалықтар қызметінің WhatsApp нөмірі тәулік бойында қосулы. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болып, видеоға не фотоға сүрсеңіз, не болмаса жағдай жайттар жөнінде құлағдар етіңіз келсе, экранда көрсетілген нөмірге хабарлама жолдауға болады. Бүгін Алматы жұртшылығы біртуар ғалым, археолог, тарих ғылымдарының докторы, академик Карл Байпақовты ақтық сапарға шығарып салды. Ғылым ордасы ғимаратында өткен қаралы жиынға келгендердің қарасы қалың. Олардың арасында марқұмның туған туыстарынан бөлек билік өкілдері Карл Молдахметұлының үзеңгілес әріптестері мен достары түгел жиналды. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы елбасының көңіл айту жедел хатын оқып берді. Қалың бұқара марқұмның отбасына көңіл айтып қайғылы қазаға ортақ екендерін жеткізді. Көрнекті археолог ғалым Карл Байпақовтың дүниеден өтуіне байланысты ауыр қайғыларыңызға ортақтасып көңіл айтамын. Академик Карл Молдахметұлы Қазақстан мен Орта Азия аумағындағы көне археологиялық жәдігерлер бойынша білім танымы терең заман және есімі қалың жұртшылыққа кеңінен танымал беделді де зиялы азамат еді. Ол көп жылдар бойы Ұлы Жібек жолының бойындағы көне қалашықтардың орнын зерттеу арқылы тарихи маңыздылығы құнды ғылыми еңбектер жазды. Сондай ақ Ұлттық ғылым академиясының археология институтына жетекшілік жасай отырып, елімізде осы саладағы жұмыстарды ұйымдастыру жөніндегі де іргелі істер тындырды. Өмірін ғылымға арнаған академик археолог ғалым Карл Байпақов 78 жасында қайтыс болды. Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының хабарлауынша Карл Байпақов қарашаның 22-сі күні кешке сырқаттан көз жұмған. Ол Қазақстан археологиясының қалыптасуына Ұлы Жібек жолының тарихын зерттеуге тәуелсіз Қазақстанның археологиялық ғылыми орталығын құрып дамытуға зор үлес қосты. Карл Молдахметович еліне, халқына тік тұрып жұмыс істеген азамат дедім ғой. Міне ол Қазақстандағы археология ғылымын 20 жыл соның директоры болып 20 жыл жұмыс істеді. 20 жылдың ішінде көптеген жұмыстар ашылды. Қазақстандағы тарихтағы белгілі дәуірлердің бәрінің ескерткіштерін ашты. 90-шы жылдардың аяғында Карл Молдахметовичтің бастамасымен мынау археология орталығы ашылған кезде барлығымыз қуандық. Өйткені сол орталықтан бастап мынау археология саласы арнайы бір іргелі зерттеулермен айналысып үлкен институтқа айналды. Халықаралық мынау елдер аралық мына деңгейдегі үлкен бір беделі жоғары ғылыми орталық қайналды. Алматыда Қазақтың әйгілі композиторы Мыңжасар Маңғытаевқа арнап мемориалды тақта ашылды. Естелік тақта композитор 30 жылға жуық тұрған үйдің қабырғасына орнатылды. Мыңжасар Маңғытаев Қозы мен Баян балетіне, Ақсақ құлан, Жайлауда, Қаратау әуендері сияқты хорға арналған поэмаларда ерекше із қалдырған. Сондай-ақ көптеген спектакльдер мен мультфильмдерге музыка жазған автор. Реті келіп әсем көшенің бойында мынау композиторлар үйдейді ғой, бұның толған енді құдырет еді ғой.
небір таланттар менен құдіретті композиторларымыз, бабаларымыз, атақты кісілердің бәрі осы жерде тұрған. Соның бел ортасында тұрды, жақсы көшеде. Соның қалалыққа, әкімдікке рахмет айтқым келеді. Бұл да бір тарихта қалдырудың жақсы бір белгісі. Алматыда жас ақын Жақсылық Қазымұратұлының әпке жыр жинағының тұсаукесері өтті. Жамбыл атындағы кітапханада өткен шараға ақын жазушылар мен жыр сүйер қауым жиылды. Аталған жыр жинақ екі бөлімнен тұрады. Алғашқы бөлімінде ақынның елге, жерге деген сүйіспеншілігінен туған өлеңдер болса, кейінгісінде махаббат тақырыбындағы лирикалық жырлар топтастырылған. Әпке кітабының тұсауын ақынның ұстазы Кәкен Қамзин мен Әмірхан Меңдеке кесті. Арада біраз уақыт салып, осы жинақты ұсындық. Әпкені жақсы көру деген ұмытылып баратқан қасиетті қайтадан бір оятсам, адамдар өзінің әпкелері туралы, кез келген адам өзінің бір жанына жақын әпкесі туралы ойланса екен, еске алса екен, құрмет білдірсе екен, ілтипат білдірсе екен деген бір жақсы тілегім бар. Әдеби кеште Жақсылық Қазымұратұлының жаңа өлеңдері оқылды. Шайырдың бұған дейінде қарала сырмақ, жапырақ жауған күз, жыр жинақтары жарық көрген. Және ол патриоттық өлеңдері арқылы оқырманның ыстық ықыласына бөленген. Аға буын өкілдері жас ақынның туындыларына өздерінің оң бағасын беріп шығармашылық табыс тіледі. Менің жақсы көретін шәкірттерімнің бірі осы Жақсылық Қазымұрат. Мына жақсылықтың бойында кәсіби талант та бар. Ақындық талант та бар, редакторлық талант та бар, менеджерлік те талант бар. Міне, барлығының басын қосқанда келіп, мультимедиалық журналистика шығады. Шәкірттеріміздің осылай өскеніне, ілгері басқанына біз әр уақытта қуанамыз. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм, эфирде аман саулықта дидарласқанша.